Күзгі көктемгі кезеңге тұрғындарды толғандыратын басты мәселелердің бірі ерген қар суы. Суға арналған кәріз құбырлары болмаса, кептеліс туындап, су тасуы мүмкін. Тілшілеріміз қала тұрғындарын тыңдап қайтқан еді. Толығырақ тілшілеріміз тарқатсын. Көктемнің келуімен ерген қар суы мәселесі де басталады. Асфальт жабыны жоқ, қала көшелерін қызыл су басып, аяқ алып жүру мүмкін болмайды. Біздің қаламызда мұндай көшелер көп. Жауапты сала өкілдері су тасқыны жағдайларының алдын алу бойынша жұмыстар тұрақты түрде жүргізіліп жатқанын айтып отыр. Алайда қала тұрғындары жыл сайын бір көрініс қайталана беретінін айтуда. Ерген сулардан әдетте үйлері төмен орналасқан азаматтар зардап шегеді. Айта кетейік, қазіргі уақытта Қашаубаев, Боздыров, Островский көшелерінде ерген суды сору жұмыстары жүргізілуде. Бөгенбай Батыр, Мұса Джалил көшесінің тұрғындары да үйлерін су басып, салдарынан үйдің іші дымқылданып кеткенін айтады. Сондай-ақ ерген су қызметтік көліктердің де қозғалысын қиындатады. Күзде де жазғы тұрымды, сол бір жағдай. Ешқандай өзгеріс жоқ. Мен жердің өзімен көшіп келдім, 22 жыл тұрам. Содан бері осы екі шұңқыр қалай болған, солай қалды. Егер қазір төмен барып сұрасаңыз, ана кісілер жылап айтады сізге. Осы судың мәселесін шешеміз деп мына көршілеріміз бар. 5-6 адам жиналып ЖКХ бардық, акиматқа бардық, хатта жазып бердік. Неше рет, ол жалғыз биыл емес, былтыр емес, осы неше жыл болды. Тура тіземізден келеді мына су, машина да өтпей тұрмайды. Міне былай өтеді, былай өтеді, машинаның толқынымен үйге бірақ лавина су кіреді міне. Мұса Жәлел 59-да тұрамыз, неше 40 жылдан асып кетті осы жыл. Бұрын бұндай болған жоқ болатын, бізде канализация болатын, ана центральный. Соны водоканал жауып тастады, цементпен жауып тастады. Немерем кіші далаға шыға алмай, апашка это что такое, мынау откуда вода деп жүгіріп жүрді үйде. У нас даже дети не могут выйти. Бізде тіпті балалар да сыртқа шыға алмайды, өйткені жердегі судан аяқ алып жүре алмайсың. Мен мұнда 13 жыл тұрамын және жыл сайын осы жағдай. Жыл сайын көктем шыққан кезде осы мәселе басталады. Қала тұрғындарының шағымдарын тыңдағаннан кейін біз жауапты сала мамандарына да микрофон ұсындық. Қаланың жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің бас маманы Жасар Түсіповтің айтуынша, қар ерген кезде мердігер ұйымдар 13 техника жұмылдырылып, 3 мотопомпа орнатылған. Сондай-ақ маман бұл жұмыстарға Семей қаласының төтенше жағдайлар басқармасы тартылғанын айтты. Бүгінгі таңда жергілікті атқарушы органдардың күшімен 10 мың текше метрге жуық су сорылғанын да жеткізді. В период с 5 марта 2022 года 2022 жылдың 5-ші наурызынан бастап, қала азаматтарынан көптеген өтініштер келіп түсуде. Сондай-ақ ерген суды сору бойынша мердігер компаниялар жұмыстар жүргізіп жатыр. Күшейтілген режимде осы уақытта жұмыс жүріп жатыр. Ағымдағы жылы кәріз құбырларын тазарту бойынша жұмыс көзделген. Бірақ ерген суды бұру, қоқыс, кір барлығы бітеліп қалуына байланысты дренаж жүйесі бойынша мәселелер болғаны байқалды. Қазір қызыл су басқан аумақтарда су сору жұмыстары уақытша жүргізілуде. Егер қатып қалған мұз жұмысқа кедергі келтірмесе, техниканың одан да көп көлемі іске қосылмақ. Аяқтау жұмыстары жүргізілуде. Ауа райының қолайсыздығына байланысты қазіргі уақытта мұз қатады. Ерген су жиналады. Сондай-ақ ауылдық көшелердің мәселелері көп. Мұнда дренаж жоқ. Бұл жерде ерген суды сору қажет. Ал жаз мезгілінде Бөгенбай Батыр, Восточный кенті, 2-ші желі, Жаңатайұлы сияқты көшелерден ерген суды бұру бойынша жұмыстарды жүргізу жоспарланып отыр. Рүстем Қайратұлы, Талшын Шәкіртхан, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.